Петропавлдағы Экотара компаниясы экологиялық қаптама шығарумен айналысады. Компания еңбек нарығында жақында пайда болғанымен қызмет түрін кеңейтуді жоспарлап отыр. Эстетикалық аспектлерден басқа сапалы қаптама өнімнің қауіпсіздігінде қамтамасыз етеді. Петропавлдағы Экотара компаниясы нарықта бір жылдан астам уақыт жұмыс істеп келеді. Қажетті құрал-жабдықты сатып алу үшін даму қорынан қаржылай көмек алған. Біз бірнеше сантиметрден тіпті метрге дейінгі қаптамалар шығара аламыз. Тұтынушылардың қалауы бойынша кез келген дизайн өздерінің логотипімен, суретімен дайындап бере аламыз. Тұтынушының брендін 2 тіпті 10 метрлік қорапты 3 түсте дайындай аламыз. 16 сағат ішінде кәсіпорында 16 мың шаршы метр гофр картон өндіріледі. Өндірісте 10 адам еңбек етеді. Начало производства начинается с поставки сырья. Сырье российское. Алдымен компанияға ресейлік шикізат жеткізіледі, содан кейін оны станокқа қойып, өзімізге керекті үлгіде кесіп аламыз. Кейіннен оны бояп, желімдеуге кірісеміз. Тауар сыртындағы қаптама оны тұтынушыға бүтіндей жеткізу үшін қажет. Компания басшылығы тауар түрлерін көбейтіп, өндіріс көлемін кеңейтуді жоспарлап отыр. Жансая Қайыпова, Наталья Аитова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.